Абай облысында футболды дамыту спорт саласындағы негізгі міндеттердің бірі. Жыл сайын осы спорт түріне бейжай қарамайтын тұрғындар саны артып келеді. Облыс әкімі Нұрлан Оранхаевтың қала тұрғындарымен өткен кездесуінде де өңірдегі футболдың болашағы туралы сөз қозғалды. Семей қазақстандық футболдың отаны. Қазірде бұл спорт түріне көп көңіл бөлу қажет. Мұны жергілікті тұрғындар да қолдайтынын байқадым. Сондықтан атқарушы билік тарапынан бастамаларды қолдаймыз. Өңір тұрғындарымен кездесуде облыс әкімі Нұрлан Оранхаев осылай деді. Облыс тұрғындарына белгілі Елмай футбол клубы қайта құрылып, өз жанкүйерін жинады. Аталмыш спорт түріне бейжай қарамайтын тұрғындар саны да уақыт өте артуда. Облыс әкімінің тұрғындармен өткен кездесуінде аймақтағы футболды дамыту мәселелері көтеріліп, ұсыныстар айтылды. Біз премьер-лигаға ұшақтық. Біздің стадионымыз бір талай жыл ремонт көрмеген. 13 жылы 100 жылдыққа бір ремонт істеді. Оның өзінде мен бақылап жүрдім. Ол кезде басқа әкімдерге облыстың Өскеменге барып жалынып жүрдік. Қазір бір жақсылығын өзіміздің Абай облысы, өзіміздің әкімдеріміз. Сол көп премьер-лигаға шықса, біздің Спартак стадионы жақсы сертификация көтетін ремонттар жүргізіледі ме? Стадион бойынша, стадион ремонтымыз жасаймыз, анау цвет берет матчтарын несін табосын тәрізді жасаған, басқасын жасаймыз. Осы келесі жылы Құдай қаласа, егер премьер лига шарты болса, күрделі ремонттан өткіземіз. Ал келешекте қазір бір спонсор компаниямыз істеватырмыз. Мүмкін осы бюджеттен тыс сол компаниялардың есебінен жаңасын саламыз деп ойлап отырмыз. Ел премьер лигасына кіру үшін клубқа бірнеше жыл керек. Сондай ақ өңірде тек кәсіби ғана емес, әуесқой спорт түрін және балалар арасындағы футболды дамыту федерация құру мәселелері жоспарлануда. Алайда ол үшін әуелі ойын алаңдары мен стадиондарды қалпына келтіру қажет болмақ. Бүкіл облыс болғаннан кейін қазіргі таңда біздің Аягөз, Ұржа, Бесқарағай, Бородулиха, Абай осы аудандарда өте күшті футбол құрамдары бар. Жақсы-жақсы және өспірім балалар дайындалып жатыр. Қазіргі таңда бір мақтанышымыз Ұржардан шыққан Мұхаммед Есенбаев дейтін баламыз Елімайға кіріп, Қазақстан құрамасының 19 жасында негізгі құрамасында ойын көрсетіп жүр. Сондай біздің облыс аудан орталықтарында үлкен-үлкен футбол кешендері салынады ме? Футбол нелері алаңдары салынды ма? Стадиондар бар ма? Бізде аудандарда бәрі жерде бар ма? Сондай ақ кездесуде көшелерге футбол ардагерлері Серғазы Рымбаев, Тұрсын Бейсенбеков, Андрей Пинчиков, Виталий Шевелевтің есімдерін беру туралы ұсыныс айтылды. Аймақ басшысы жауаптыларға мәселеге қатысты ұсынысты қарауды тапсырды. Айта кетейік, көше атауларын беру бойынша облыстық аномалитикалық комиссия жұмыс жасайды. Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Талшын Шәкіртхан, Елжан Мағзұмов, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.